Арма құрметті көрермен, эфирде ашық әңгіме бағдарламасы. Бүгін бізде қонақта Шымкент қаласы қорғаныс істер жөніндегі департамент басшысының орынбасары Мадияров Ринат Жәділұлы. Ринат Жәділұлы, студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы күн. Сұрақты бірден бастай кетейін. Біз өткен 2019 жылдың мамыр айында Түркістан облысының Шымкент қаласы болып бөлінгеннен кейін сіздер өз еншілеріңізді алып шықтыңыздар. Содан бергі істер қалай жүріп жатыр? Жалпы қиын болған жоқ па бөліну кезде? Енді әрине бұл енді Түркістан облысы болып, осы облыс сол құрылғаннан кейін өз алдына Шымкент қаласы қорғаныс істер департаменті болып бөлек құрылды. Қазіргі таңда өз алдына жұмыстарын атқаруда. Енді айтар болсақ, 2019 жылдың мамыр айынан бастап Шымкент қалалық қорғаныс істер департаменті өз алдына қойған мақсаттарды атқарып келеді. 2019 жылы күзге шақыруды өз алдына атқарды деп айтсақ та болады қазіргі таңда. Жалпы қазір мына көктемгі шақырылым құдай қаласа наурыз айында басталады деп жатырмыз ғой. Істер қалай атқарылып жатыр? Осыған байланысты дайындық жұмыстары қалай жүріп жатыр сіздер тарапынан? Енді мына 2020 жылдың басты кезеңінде мына күзгі шақыру комиссиясы жұмысын атқарып қорытындыланып, сол қорытынды жұмыстарына қазір 2020 жылдан бастап алға қойған мақсаттар қазір жоспарлануда. Жоспар бойынша осы наурыз айында көктемгі әскер қатарына шақырылу науқаны басталады. Қазіргі таңда мына қала деңгейіндегі тұрғылықты жасы 18 бен 27 аралығындағы азаматтардың тіркелген есебі жүргізілуде. Енді наурыз айынан бастап көктемгі әскер қатарына шақырылу науқанын бастап кетеміз. Есебі жүргізіліп жатыр ма? Нақты цифр бар ма бізде? Қанша бала келген? Енді жоғарғы басшылықтың талабы бойынша бізге арнайы бекітіп береді. Енді әскерге шақырылу азаматтардың саны. Сол бойынша қазіргі жағдайда есепке алу, тұрғылықты мекен жайлары және зерделеніп, қаншалықты деңгейдегі жұмыстары қазір атқарылуда. Сіз мына өзіңіздің жаңағы атқарып жатқан жұмысыңыз әскери патриоттық жұмыстары турасында мен түсінгенім. Осы турасында айтып өтіңізші, қандай деңгейде қазіргі жағдай? Енді айналып келгенде қандай әскерге шақырылушы азамат болсын, осы қазақ елінің азаматы болсын, бойында патриоттық рух, патриоттық тәрбие, атадан қалған, ата бабадан қалған және орта буыннан көргені бұл әрбір азаматтың бойында болуға тиісті деп өзім ойлаймын. Өйткені патриоттық рухта тәрбиеленген азамат, бойында патриоттық сезімі бар азамат ол әскер қатарында қызмет жасайды және жасауға да өзіне де ыңғайлы болады деп ойлаймын. Осы бағытта қазір біз айтарымыз ғой, енді патриоттық тәрбие қайдан адамның бойында қалыптасады. Бұл патриоттық тәрбие осы қазақ елінің азаматы болғаннан кейін елін қорғауға, жерін қорғауға мектеп жасында, мектеп қабырғасында қалыптасады деген ойым бар. Жастар арасында патриоттық рух қандай деңгейде қазір? Патриоттық рухты жастардың бойында, жүрегінде ұялату, патриоттық сезімді бойында қалыптастыру мектеп жасындағы оқушы кезеңінен бастап, енді біз тәрбие жұмысына келіп тағы да тоқталамыз. Мысалы, ол отбасынан басталады. Әкесінің көрген міндетін алады бойына және мектеп қабырғасында өткен әрбір іс-шаралар содан басталады деп ойлаймын. Неге десеңіз, мынау кездесу барысында мынау аға буын, ата буын деп айтып атамыз, мынау Ұлы Отан соғысы жылдарында қызмет еткен аталарының әңгімесі, одан бердің елі мынау ерлік жасаған қоғамда белсенді көрсеткен ағаларының үлгі болатындай кездесу сынып сағаттарында, ерлік сабақтарында және мынау арнайы көрсетілген мынау көркем фильмдер дейді, осы бағытта жасалған іс-шаралардың қорытындысы бойынша осы оқушы кезінде адамның бойында қалыптасады деген ойым бар. Ал қазіргі таңда мына шаһарымыздағы мектептермен ара қатынастарыңыз қалай? Олармен қандай жұмыс жасап жатырсыздар? Мысалы 11-ші сыныпты бітірушілер енді әскер қатарына шақырылатын азаматтардың бірі ғой, ұл балалары. Енді жаңағы айтып жатырмыз ғой, әңгімеміздің барысында мына көктемгі шақырылу науқаны басталынады деп. Енді біз анау шақыру қағаздарын таратамыз, шақыру қағаздарын береміз, әскер қатарына шақыру, міне жасың толды, жас ерекшелігіне қарай осындай осындай деп. Тура осы бағытта жаңағы патриоттық тәрбие әкеп тақалынады ғой тағы да. Сол патриоттық тәрбиені негізі мектеп жасынан қалыптастырып, мына
әскерге қатарына шақыру қағазы келген кезде әрбір азамат дайын болу керек. Өйткені оның патриоттық рухта тәрбиеленген азаматтың өзінің деңгейі сол шамаға дайын болып тұру керек. Енді жаңа өзіңіз сұрағыңызды айтып қалдыңыз да, қалада қаншалықты деңгейге, қаншалықты қалыпқа жолға қойылған деп. Осы әскери патриоттық дамыту мақсатында Шымкент қаласында 167 мектепте патриоттық клубтар қалыптастырылған. Мектеп жасындағы балалардың. Және елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бағдарламасы бойынша жас сарбаз сыныптары ашылған мектептерде. Қазіргі таңда қала бойынша 13 мектепте осындай жас сарбаз сыныбы ашылған. Енді бұл мектеп жасындағы оқушылар әскери тұрғыда тәрбие алуда. Әскери формамен жүреді, өздерінің арнайы бағдарламасы бар. Ол енді осы мектеп жасында қалыптасатын әскери патриотқа бірден бір септігін тигізетін мүмкіншілік осы деп ойлаймын. Осы жас сарбаз мектебінің жаңағы мұғалімдер дейміз ғой, қалай тәрбиелеушісі, оны кім тағайындады? Жас сарбаз сыныптары арнайы бағдарламамен өздерінің оқу бағдарламасы және киім кию үлгісі осы елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бағдарламасымен бекітілген. Сол бағдарлама бойынша өздерінің атқарар міндеттері бар. Және сол жас сарбаз сыныбына өту үшін ол оқушының тәртібі, білім деңгейі, қабілеттілігі, өз ерекшелігі және қалыпты жағдайда болу керек. Өйткені ол мен патриоттық клубқа бара саламын, мен көре саламын деген емес, оның өзінің бір құндылық себептерімен қарастыру керек. Ал сол жас сарбаз сыныбы және мына әскери патриоттық клубтарын жүргізу есебі мектептегі алғашқы әскери дайындық пәнінің мұғаліміне жүктелген. Мына қалалық деңгейде олар енді өздерінің білім бағдарламасына қарай мектепаралық сайыстар, жарыстар жүргізеді және сол пән мұғалімдеріне міндеттеріне енгізілген осы жас сарбаз сыныптарының қозғалысын жүргізу. Оған шектеу бар ма оқушыларды қабылдау турасында жас сарбаздар мектебіне? Оған шектеу жоқ. Мысалға алатын болсақ, жас сарбаз сыныбы 25 оқушыдан, 30 оқушыдан тұратын болса, екінші жас сарбаз сыныбын ашуға мүмкіндігі бар. Оны да ары қарай өзінің бағдарламасы ары қарай жалғастыруға болады. Өйткені көп жерде мынау әскери патриоттық тәрбие қалалық іс-шараларға біз сол жас сарбаз сыныптарын мүмкіншілігінше қатыстыруға, оларды мүмкіншілігінше патриоттық рухта тәрбиелеуге біз ықпалымызды тигізудеміз. Қазіргі таңда мына әскерге шақырылатын азаматтардың әскерге жарамдылығы, жарамсыздығы турасында көбінесе жаңа ауруларына байланысты болып отыр бойындағы. Осыған енді бізге белгілісі бұл жердегі жаңағы майтабандылық дейміз ғой. Қазіргі жастардың арасында қаншалықты бар осындай жағдайлар? Енді әскерге шақырылушы азаматтарды әскерге шақыру, зерделеу, анықтау, егжей-тегжейлі тексеру барысында біз медициналық сараптамадан өтеді. Медициналық сараптамадан өту кезеңінде әртүрлі аурулар болмаса анықталып жатады. Енді жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, майтабандылық дейді. Ол да бір осы қазіргі заманның өзінше бір алға қойған бір мақсаттарының бірі десек те болады. Мысалы денсаулыққа байланысты майтабандылық. Енді олар қазіргі заман талабына сай мына аяқ киімнің кию, аяқ киімді қазір анау тегіс табан деп айтады. Ортасында анау темірі жоқ, болмаса анау аяқтың табанды басуына ықпал ететін мүмкіншіліктері жоқ. Сол қазіргі енді неше түрлі аяқ киімдер шығып жатыр ғой, соның есебінен ба деп сондай бір қорытынды бар. Енді медициналық сараптама әскерге шақырылушы азаматты қалай бекітеді, қалай қорытындылайды және жарамдылығы деп табылған жағдайда ғана әскер қатарына жіберіледі. Енді жаңағы әртүрлі ауру деп айтып жатамыз, мынау енді қазіргі экологиялық тұрғыдан алып қарайтын болсақ та, қазіргі заман талабына деп айтатын болсақ та, мысалы көз ауруы қазір белең алып келеді. Оның бір белгілі бір себептері бар. Мынау планшет дейміз, смартфон дейміз, одан кейін қазіргі жастарымыз мынау құлақ қап дейді ғой, соны көп қолданады. Одан кейін жаңағы құлақтың ауруы мысалы кездесіп жатады. Ондай қазіргі заман талабына деп айтып атамыз ғой, жастарымыз көп жерде мына салауатты өмір салтын көп жерлерде, кей жерлерде мысалы дұрыс ұсталынбайды. Тамақтану деп айтып атамыз, уақытында тамақтанбай және мына фастфуд дейміз ғой қазіргі, энергетикалық мынау шырындарды мысалы көп қолданып қояды. Осының бәрі адамның ағзасына әсер етеді және сол медициналық сараптамада сондай нәрселер анықталып, көзге түсіп, алдыңғы жолға қойылып жатады.
Енді осындайлардан кейін бар нәтижесінде осындай нәрсені көрдік деп айтсақ та болады. Енді келешекте, болашақта ол балаға жаңа кейінге қалдырылу дейді әскерге шақырылған азамат. Тура осындай анықталған кезде күзгі шақырудан, көктемгі шақырудан күзгі шақыруға қалдыруы мүмкін. Келесі сараптамада оның денсаулық қалыпты жағдайда жарамды деп танылған жағдайда әскер қатарына жіберуге мүмкіншілік туындайды. Жаңа майтабандылыққа қайтып оралайықшы, осы әскерге барғандағы кері әсері қандай? Ол жақтағы киетін аяқ киімдердің несі басқаша ма? Енді бәріне белгілі бірдей аяқ киім береді, ол жерде енді өзінің бір талаптары бар ғой. Аяқты жандай белгілі себептермен жара шығарып алмау, болмаса бір аяққа зиянын тигізіп алмау деген сияқты. Енді әрбір жауынгер өздеріңіз білесіздер, мына толық экипировка дейді, мысалы қарумен, болмаса киіммен, болмаса жаңағындай жауынгерлік дайындық киімдерімен киген кезде енді аяққа жүгіру секіру бар, кері әсерін бермеу мақсатында. Қазір егер салыстырмалы түрде алатын болсақ, қазіргі таңда осыдан бір 10 жыл бұрын есептеп көрейікші, 10 жыл бұрын әскер қатарына шақырылғандардың саны көп пе әлде бүгінгі таңдағысы ма? Қазір айтып отырмын, жаңағыдай аурулар түрі көбейіп жатыр, көз, құлақ, немесе майтабандылық, осы себептердің көбісі әскерден қалып қалып жатқан жоқ па жастарымыз? Енді айналып келгенде тағы да сол экологиялық тұрғыға келіп тоқталамыз ғой. Енді 10 жыл бұрынғы есепті алатын болсақ, әрине ол жылдардың өзінің еншісінде, сол жылдарға тиесілі, сол жылдардағы мәліметтерге қарайтын болсақ, қазіргі жағдайда енді қазақ әскерінің қарулы күштерінің даму мақсатында біз жастарымыз қазір кеңінен тартылуда. Қазіргі жағдайдағы енді мынанша мәлімет деп айтатын мәлімет жоқ, өйткені біз Шымкент қаласы қазіргі таңда өз алдына бір департамент құрылғалы қазіргі мәліметтерді айтсақ болады. Мысалы күзгі шақырылу кезеңінде біз 800-ге жуық азаматтарды әскер қатарына жіберді, қазіргі таңда өз міндеттері қызметтерін атқарып жатыр. Мына көктемгі шақырылу кезеңінде де осындай жуық деп айтайық, шамада әскерге шақырылушы азаматтарды дайындалуда. Ал мына 27 жастан кейін әскери билетті қалай алады азамат? Өзі 27 жастан асқан азамат қажетті өзіне тиесілі құжаттарды тіркелген қорғаныс істері жөніндегі басқармаларға ауданындағы қаланың ішіндегі барып тіркеледі. Қажетті құжаттарының бәрін сол жерге ұсынады. Бір апта 10 күннің көлемінде халыққа қызмет ету орталығы арқылы алатын мүмкіншілігі бар. Бізде осы қанша жыл бұрын әскери билетті алуды, енді алған әскери билетің болса жұмысқа тұрасың деген міндеттеме қойды. Осы тұрғысында жұмыстар қалай жүріп жатыр? Жастар қазір тек жаңа патриоттық рух дейміз, ол тұрғысында емес, әскери билет үшін ғана барып жатыр деген де қауесеттер бар мысалы. Енді ол да мүмкін, өйткені әскер қатарында қызмет жасаған азаматқа әскери билет беріледі. Әскери билет алғаннан кейін ол әрмен қарай өз міндетін сол мерзімді әскери қызметті аяқтағаннан кейін келісім шарт тұрғыда жалғастыратын мүмкіншілік туындайды оған. Және мынау күш саласы дейміз ғой, сол салада мысалы қызмет ету үшін оған міндетті түрде әскери билет қажет қой, қандай жағдайда болмаса да. Алға мақсат қойған адам және болашақта осы әскермен байланыстырам деген азамат, ол міндетті түрде қызметке, әскери билетке алу үшін және елін қорғау үшін барады. Әскери келісім шарттың несі бар ма, шектеу уақыты бар ма, әлде ол жаңағы зейнетке шыққанша жұмыста бола ала ма? Енді жаңағы мерзімді әскери қызмет дейміз, 12 айлық, енді ол міндетті. Одан кейін келісім шарт тұрғыда өзінің міндетін ары қарай жалғастырамын дейтін болса, сол әскери бөлімде қызмет етіп мерзім аяқталғаннан кейін ары қарай келісім шартқа тұрып жалғастырса болады. Келісім шартты мысалы 3 жыл дейді, 5 жыл дейді, 10 жыл дейді, жасының шектеулі жасына дейін келісім шартта қандай жағдайда тұрады, сол бойынша міндетін атқаруға мүмкіндігі бар. Қазір бізде әскерге шақыртылу уақыты 12 ай, яғни 1 жыл деп есептейміз. Осының ішінде бізде 1 ай оқып әскери билет алуға бола ма деген сұрақ туады. Болады, ол жас ерекшелігіне қарай деп айтамыз. 24 жастан 27 жас аралығындағы азаматтар, ол енді жаңа 24 жасқа дейін белгілі бір себептермен әскер қатарына бара алмай қалған, әртүрлі себептеріне байланысты қызметін жасай алмай қалған азаматтар 24 жастан кейін осы 40 күндік мына әскери техникалық мектебінде
міндетін сол жерде атқарса болады. Бұл жерде де 40 мың дейді, 263 мың теңгелік мемлекет тарапына осындай ақылы түрде оқытылады. Және ол да оқу мерзімі аяқталғаннан кейін халыққа қызмет ету орталығы арқылы өзінің әскери білімін алады. Яғни жарамды деп алады. Жарамды деп алады. Ал бізді кеше мынау Қордайдағы орын алған жағдайға байланысты бір сауал туындайды. Осы жерде бізде халық енді шулай кетті ғой. Мына өзге ұлт азаматтары Қазақстандағы жаңа әскер қатарына алынбайды екен. Сол қаншалықты рас? Ол Қазақстан Республикасының азаматы болып тіркелген ұлт ерекшелігіне қарамастан, ол Қазақстан Республикасының азаматы болатын болса, ол орыс азаматы болсын, ол ұйғыр азаматы болсын, қандай ұлт өкілі болсын, Қазақстан Республикасының азаматы болып тіркелгеннен кейін ол әскер қатарына шақырылуға міндетті және борышын өтеуге міндетті. Енді отбасы бар азаматтар әскер қатарына қалай алынады, немесе шақырылмай ма? Енді ол өзінің тіркелген аудандық қорғаныс істері жөніндегі басқармаларына өзіне қатысты мәліметті, отбасылық және отбасы құрамы осындай анықтамаларды ұсынғаннан кейін оған барынша сол ерекшелікке байланысты әскер қатарына осындай талаптар қойылады. Ол әскерге бармай жарамды бола тұра әскерге барудан бас тартқан адамға жаза қолданыла ма жалпы? Ол да қарастырылған Қылмыстық кодекстің 387-ші бабы бойынша әскерге қызметке шақырудан жалтару дейді. 1000 айлықтық есептік көрсеткіш бойынша айыппұл салынады және тура сол мерзімге бас бостандығынан айыру да қарастырылған. Екінші мысал тармақшасы дейді, өз денсаулығына зиян келтірген жағдайда және денсаулығын сылтаурата тұра әскери қызметтен жалтару және шақырылушы азамат шақыру комиссиясына жалған құжаттар ұсынған жағдайда оған да 3000 айлықтық есептік көрсеткіш бойынша айыппұл және тура сол бағытта жаңағыдай бас бостандығынан айыру Қылмыстық кодексте қарастырылған жауапкершілік. Ал әскерден қашқан азамат қандай жаза алады? Әскерден қашқан енді ол да қылмыстық жауапкершіліктің талаптарына, жауапкершілігіне сай ол да жауапқа тартылады. Әскерге ол деген жаңағы әскерге барған азамат 387-ші бапты қылмыстық кодекспен қарастырылатын болса, ол әскерден қашуда ол міндетін орындамау деп жаңағы жауапкершілікке тартылатыны белгілі ғой. Сіз өзіңіздің көзіңізбен көзқарасыңызбен айтып көріңізші, қазіргі біздің әскери нелердің жағдайы қандай? Орындардың мысалы біздің Қапшағайда бар, мынау Жамбыл облысында әскери базалар бар ба жаңағыдай? Жаңағы несін борышын өтеп жүрген азаматтар баратын, солардың қазіргі жағдайлары қандай? Қазіргі қызмет жасап жатқан әскери азаматтардың, сарбаздардың жағдайын сұрап отырсыз. Енді біз тәуелсіз мемлекет, егеменді елдің мына айбынды қазақ әскерінің қатарында қызмет жасап жатқан сарбаздарымыз бар. Ендігі қазір сарбаздардың жағдайы отан қорғайтындай мүмкіншілігі жағдайы болу керек және ол сарбаздардың жағдайы қазіргі тұрғылықты күнделікті өмірі мынау жауынгерлік дайындыққа дайындалуы өзі бір елін қорғай алатын, елдің шетіне жау келесе қарсы тұра алатын осындай сарбаздарды дайындау жұмыстары жүргізілуде. Ол қазіргі қазақ әскері енді осы өз дәрежесіне лайықты деп айта аламын. Өйткені біздің өмір тарихтан алып қарайтын болсақ, егеменді елдің қазақ әскері өзі бір шығар белестеріне көрініп қалды деп айтсақ та болады. 12 ай аз емес пе негізінде әскерде борыш өтеуге? Меніңше аз сияқты негізінде. Енді 40 күндік әскер өтіп жатқан кезде 12 айлық мерзімдегі әскер өз деңгейін береді деп ойлаймын. Бірақ енді қаншалықты тұрғыдан алып қарайтын болсақ, адам баласының өзінің құндылығы, қабілеті, ынтасы, күші, жігеріне байланысты деп ойлаймын. Қандай мерзімде болса да міндетін атқарған жағдайға ол осындай нәтижелерге көңіл бөлу керек сияқты. Ринат Жәлелұлы, мына біздің эфирді қолданып қазір өзіңіздің мына қазіргі жастарға, ертең көктем келе жатыр, енді көктемгі шақырылым келіп жатыр, осы азаматтарға айтар ойыңыз болса, мархабат. Енді мына жаңағы әңгіме барысында да айтып өттім, егеменді ел дедік, тәуелсіз мемлекет дейміз. Мына
жас мерзімі 18 жастан асқан азаматтар әскер қатарына шақыру науқаны кезінде мен әскерге шақырмады, мен баратын едім деген сияқты сұрақтарға мына қорғаныс істер басқармаларынан, департаменттерден шақыру қағаздарын күтпей-ақ өздері белсенді түрде келіп құжаттарын ұстап әскер қатарына шақырылуға және әскер қатарына қызмет жасауға шақырамын. Біз еліміздің егемендігі, ата бабамыздан қалған жерді қорғау мақсатында сарбаздарды шақырылу, әскер қатарына жіберу және борыштарын, міндеттерін өткеру мақсатында мен жалынды жастарды әскер қатарына баруды және әскер қатарына шақырылу қағазын күтпей өз еріктерімен келіп міндеттерін атқаруға шақырамын. Ринат Жәділұлы, бүгін біздің студияға келіп, мына ойыңызбен ашық бөліскеніңіз үшін көп алғысымды білдіремін. Құрметті көрермендер, мен естеріңізге сала өтейін, бүгін бізде қонақта болған Шымкент қаласы қорғаныс істер жөніндегі департамент басшысының орынбасары Мадияров Ринат Жәділұлы. Мен өздеріңізбен келесі бағдарламаға дейін қош айтысамын. Аман сау болыңыздар.